181 сағат 36 минут. Президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың осынша уақыты бил жол жүруге кеткен. Мемлекет башысы 20 наурыздан бастап еліміздің әр аймағына арнайы барды. Тіпті кейбір өңірлерге қайтара сапар шекті. Мемлекет аралық ынтымақтастықты нығайту үшін шетелдерге шығып 100-ге жуық халықаралық кездесу өткізген. Бүгін Ақордада президенттің баспасөз хатшысы Берік Уәли Тоқаевтың 9 айдағы қызметін қорытындылады. Наурыздан желтоқсанға дейін, яғни қазақтың жаңа жылы мен күнтізбелік жаңа жылдың аралығы, мінсіз дипломаттың саясаттағы сын сағаты басталған сәт. Тағдыр шешті 9 ай, нәтижесі бүгін айтылды. Тіпті Ақордада президенттің қанша шақырым жол жүргенін дәлдікпен санап шығыпты. Минутына дейін. Қазақстан президенті биылғы 9 айда 112796 шақырым жол жүрді. Оның 181 оған 181 сағат 36 минут уақыт кеткен. Ел ішіндегі атқарған шараларға тоқталатын болсақ, мемлекет басшысының қатысуымен 463 іс-шара өтті. Қасым-Жомарт Кемелұлы еліміздің аймақтарында 25 рет жұмыс сапарымен барды. Кейбір облыстарға тіпті 2 реттен барғанын білесіздер. Қасым-Жомарт Кемелұлы Қазақстан президенті қызметіне кіріскен сәттен бері 249 мемлекеттік органның басшыларын, парламент депутаттарын, саяси партиялар мен қауымдастық өкілдерін және жеке тұлғаларды қабылдады. Сонымен қатар мемлекет басшысы 31 елдің басшысымен телефон арқылы сөйлесті. Көп сөйлескеннен бір көрген артық, мемлекет басшысы Өзбекстанға, Ресей мен Қытайға сапарлады, алыс Ақшқа да барды. Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан Республикасының президенті атанған соң араға 6 ай салып, Біріккен Ұлттар Ұйымы бас ассамблеясының мінберінен сөйледі. Сөйдеде де миллиондаған отандасының өмірін жақсарта түсуге уәде етті. Енді бағыт Еуропалық одақ, жақындағы Германияға сапар, соның дәлелі. Бүгін баспасөз хатшысы халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасының орындалып жатқанда айта өтті. 1 тамыздан бері президенттің қабылдауына 15669 өтініш келіп түссе, соның 4025-і виртуалды қабылдау арқылы қабылданған. 20 наурыздан бері Қасым-Жомарт Тоқаев 45 заңға, 226 жарлыққа, 68 өкімге қол қойыпты. Педагог мәртебесі туралы заң жобасы парламент мәжілісінің қарауына енгізу туралы қаулы қабылданды. Мұғалімдер мен оқушылардың әлеуметтік жағдайын жақсарту мәселесіне баса мән берілді. Мемлекет басшысы биылғы тамыз конференциясында алдағы 4 жыл ішінде мұғалімдердің еңбекақысын 2 есе арттыруды тапсырды. Бұл келесі жылдан бастап ұстаздардың жалақысы 25%-ға өседі деген сөз. Арыс 2019 жылдың ең ауыр оқиғасы. Күллі Қазақстан біз арыспен біргеміз деп күңіренді. Осы оқиға еліңдеген президент елордада қалған жоқ, сол күн ақ кешке апат орнына ұшып барды. Бәрі жақсы болады деген бірауыз сөз халықтың көп тойын су сепкенде басқаны бар. Бәрі жақсы болады. Город восстановлен. Президенттің жергілікті билікке құзырлы органдарға шұғыл тапсырмалар берді. Арыс халқы президенттің тікелей қамқорлығын сезінді. Сол кездегі осы жағдай бүкіл бұқаралық ақпарат құралдарында көрсетілді. Оны өздеріңіз жан жаққа тараттыңыздар. Осы үшін де арнайы сіздерге алғысымызды білдіреміз. Жалпы Арыс қаласының тұрғындарына көмектесу, қолдау көрсету ісінде халқымыз ынтымақ пен бірліктің жарқын үлгісін көрсетті. Еліміздің бүкіл өңірлерінен 7 миллиард теңге қаржы жиналды. Мемлекеттік органдар мен волонтерлардың күш-жігерінің арқасында 7,5-нан астам тұрғын үй, 700-ге жуық әлеуметтік нысан, яғни аурухана, мектеп қалпына келтірілді. Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан Республикасының екінші президенті ретінде көптеген шетелдік бұқаралық ақпарат құралдарының қызығушылығын тудырды. Және президент көбісінің көкейіндегі сұрақтарға ашық жауапты берді. Тоқаевтың твиттердегі белсенділігін көбісі біледі. 2011 жылдан бері оны 137 мың адам оқиды. Өткен 9 айда ол 862 твит жариялапты. Ал Қасым-Жомарт Тоқаевтың инстаграм желісіндегі парақшасына миллионға жуық жазылушы тіркелген. Ал Ақордадағы бүгінгі есеп беру жиыны салтанатты нотамен аяқталды. Мемлекет басшысының баспасөз хатшысы Берік Уәли бір топ журналистерді президенттің алғыс хатымен марапаттады. Олардың арасында біздің әріптесіміз Зарина Ахметжанова мен Иван Тулинов те бар. Жамар Қабаева, Азамат Сәметов, Жандос Битабаров, президент телерадио кешенінің көмегімен қорытынды жаңалықтар.